Алматыда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде Абай Шәкәрім шығармаларындағы адам тәрбиесі мәселелері атты кітаптың Қытай Халық Республикасында жарық көрген нұсқасының таныстырылымы болды. Бұл кітап университет қабырғасында 2011 жылы 1000 дана болып шыққан. Кейіннен оған Қытай Халық Республикасындағы қандастарымыз қызығушылық танытып, Қытайда төте жазумен 3000 дана болып шығарылды. Кітаптың авторы әдебиетші ғалым Салтанат Үстілеуова. Адам ішкі әлемін тәрбиелеп, өзінің жақсы қасиеттерін таныта білу керек дейді. Абай мен Шәкәрім шығармалары тұнып тұрған тәрбие. Сондықтан автор осы екі дана ойшылдың жұмыстарын негізге алып зерттеген. Әрі бұл қазіргі жастардың түсінігіне лайықталып жасалған дүние. Кейінірек Қытай еліне, Үрімжі қаласына, Құлжа қалаларына, Бейжің қалаларына барғанымда осы кітапты сол жақтың оқырмандары ұнатып, Шыңжаң халық баспасы 3000 данамен жарыққа шығарды. Бұл мақсат не? Бұнда ол жақтағы қандас бауырларымызға Абай Шәкәрім шығармаларымен сусындауына бір үлкен бір мүмкіндік. Бұл кітаптың айрықша ерекшелігі, бұл Абайдың қара сөздері, Шәкәрімнің сөздері слайдымен, сызбалармен берілген. Қытай жерінде 3000 данамен шығып отыр. Сондықтан осы Қытай жеріндегі қазақ бауырларымыз үшін бұл үлкен рухани азық болды деп есептеймін. Бұл кітаптың тек қана рухани маңызы емес, бұл кітаптың үлкен халықаралық маңызы бар деп есептейміз.